Қызылордада денсаулық сақтау саласындағы техникалық және орта білімнен кейінгі кәсіби мамандарды даярлау мен кәсіби іске асырудың заманауи талаптары тақырыбында халықаралық ғылыми тәжірибелік конференция өтіп жатыр. Бұл елдегі орта буын медицина мамандарын даярлауды жаңа сатыға көтеруге бағытталған. Қазір бізбен тілшіміз Асқар Тәжиев тікелей байланысқа шығып тұр. Асқар, конференцияда қандай мәселелер талқыланып жатыр? Асқар? Қайырлы күн. Конференцияда медициналық орта буын мамандарын кәсіптік дайындау және дамыту мәселелері қаралып жатыр. Бір сөзбен айтқанда, орта буын қызметкерлері тәжірибе алмасуда. Жаңа ғана халықаралық ғылыми тәжірибелік конференцияның алғашқы бөлігі аяқталды. Алдымен қонақтар 100 жылға жуық тарихы бар Қызылорда медициналық жоғары колледжінің оқу материалдық базасымен танысып шыққан болатын. Бұл іс-шараға республика бойынша медициналық оқу орындарының сондай-ақ алыс жақын шетелдік оқу орындарының өкілдері мен денсаулық сақтау саласының мамандары қатысып жатыр. Мәселен, Латвиядағы Рига бірінші медициналық колледжінің, Түркия Медипол мега ауруханалар желісінің, Өзбекстан республикалық қоғамдық денсаулық техникумдарының, Қырғызстан республикасы медициналық колледждер қауымдастығының өкілдері арнайы келген. Қазір менің жанымда Қызылорда медициналық жоғары колледжінің директоры Жанар Қалмақова тұр. Жанар Амангелдіқызы, конференциядан қандай нәтиже күтуге болады? Бұл конференция денсаулық сақтау министрінің қолдауымен және Қызылорда облысының әкімінің қолдауымен жүргізіліп отыр. Бұл конференцияда жалпы барлық өңірлердің жоғары медицина колледжінің директорлары жиналып отыр. Бұл жерде негізгі конференцияның мақсаты проблемалық сұрақтарды көтеру, осы орта буынды медицина қызметкерлерін даярлауда қандай қазіргі таңда туындаватқан мәселелерді көтеріп, бір сол жаңағы халықаралық тәжірибелерді қолдана отырып, алдыға жаңағы сол мәселелерді шешу жолдарын табу. Жанар Амангелдіқызы, біздің өңірде орта буын медицина мамандарын даярлауға қаншалықты көңіл бөлініп жатыр? Жалпы жергілікті өкілетті органдардан қолдау көрсетіліп жатыр. Өйткені жергілікті бюджеттен жаңа грант бөлінеді осы орта буынды медицина қызметкерлері даярлау барысында, және республикалық бюджеттен де қаражат бөлінеді. Республика бюджеттен бакалавриат медбикелерін даярлауға қаражат бөлінеді. Сұхбатыңызға рахмет, конференция жұмысына сәттілік тілейміз. Түстен кейін мұнда 4 бағытта панельдік пікірталас болады. Әрі қарай конференция қорытындысымен қарар қабылданбақ. Студия, мендегі бар ақпарат әзірге осы. Рахмет, Асқар.